Sizi de bақытты отбасымен таныстырайын. Әкем шебер аға ұстасы. Мен отбасымның тірегімін. Әке асқар тау дейді халқымыз. Қолымнан келгенінше шеберлігімді көрсетіп, отбасыма қамқор болуға тырысамын. Anam onlara әшекеміз асайды. Мен отбасымның ұйытқысы. Ана көрген том жер дегендей, өнер мен тәрбиені қатар ұстаймын. Отбасым менің байлығым, бақытым, берекем. Әкем мен анам сияқты емек қолын өмір келді. Әке ішіп жатырсыз. Қызым, мен киіз үйдің өліктерін жасап жатырмын. Оны қалай жасайды? Алдымен ағашты өлшеп, керегеге ыңғайлы қылып кесемін. Сосын уықтарды иіп тегістеймін. Шаңырақты дөңгелек етіп құрастырамын. Барлығын мықты болу үшін мұқият өңдеймін. Кейін оларды біріктіріп киізбен жабатын боламыз, қызым. Бірінші мен киіз үйдің керегесін дайындап аламын. Мен де көмектесемісің? Келе ғой, қызым, көмектесе ғой. Бұл шаңырақ. Енді шаңыраққа уықтарды құрастыратын боламыз, қызым. Қарашы, қызым, қандай киіз үй шықты. Саған ұнады ма? Бүгін мен есім керек. Қызым, бұл қазақтың әшекей бұйымдары. Қызым, мынау белдік. Бұны киімді жинақы болып тұру үшін белге тағады. Кәне, қызым, тағайын келе. Қандай әдемі, ұнады ма саған? Әдемі, иә? Қызым, бұл шашбау. Бұны шашқа әдемілік, сәндік үшін тағады. Және де бұның өзіндік сыңғырлаған дыбысы бар. Сақина, сырға, білезік бар екен. Бұлардың барлығы ұлттық әшекей бұйымдар екен, қызым. Бұл әшекей бұйымдарды біздің қазақ халқымыздың қыздары көркін ашып тұру үшін әдемілікке тағады екен. Және де қазақтың дәстүрін танытатын осы бұйымдар екен. Саған ұнады ма? Иә. Біз бақытты отбасы, бірліктеміз әрдайым.